Kashmir аймағында мұздықтар жылдам еріп жатыр. 7 миллионға жуық тұрғын қауіп-қатер аймағында өмір сүруге мәжбүр. Біріккен ұлттар ұйымы осылай деп дабыл қақты. Тау шыңындағы ғасырлар бойы қатып тұрған тоңның еруі алапат су тасқынына келуі мүмкін. Толығырақ Сымбат Қалымжан қыз айтады. Пәкістандағы бұл аймақ жердегі жұмақ атанып кеткен, бірақ климаттың өзгеруі тұмса табиғатқа әсер етіп жер эрозиясын тудырды. Температураның жоғарылауы және жауын шашының жиі жаууы салдарынан мұздықтар еріп жатыр. Ал егін және мал шаруашылығымен күнелтіп жүрген тұрғындар су тасқынынан қорқып өмір сүруге мәжбүр. Егер мұздықтар өткен жылы Гилгит, Балтистандағыдай жарылып кетсе және елде су тасқыны болса, демек біз бәріміз қырыламыз. Былтырғы су тасқыны көпірлер, тұрғын үйлер жер бетіндегінің бәрін шайып кетті. Биыл тауларда қалың қар жауды. Егер мұздықтар биыл қайтадан бөлініп, су тасса, онда тағы да былтырғы апат қайталанады деген сөз. Пәкістанда 7000-нан астам мұздық бар. Біріккен ұлттар ұйымы олардың еруінен 3000-нан астам көл пайда болғанын хабарлайды. Шамамен оның 33-і қауіпті деп танылды. Кашмир мұздықтары 2000 жылы 15111 гектарды қамтыды. Алайда 17 жыл ішінде аумақ шынымен 4000 гектарға қысқарды. Яғни мұздықтар белсенді түрде еріп жатыр. Ғалымдардың зерттеуі бұл апаттың алдын алуға сеп болмай тұр. Былтыр су тасқынынан аймақта 1700 адам опат болды. Ел аумағының 3-тен 1-і су астында қалды. Ал тау шыңындағы мұздықтардың белсенді еруі жаңа апаттың қайталануы мүмкін екенін еске салып тұрғандай. Сымбат Қалымжанқызы, Еламан Мұстафа, хабар 24.